Қала тұрғыны үйінің алдында марихуана өсірген тәртіп сақшылары ер адамның баспанасынан 100 келіден астам есірткі тапқан. Қарасура тәркіленіп көзі жойылды. Ал қылмысқа барған Петропавлдыққа қатысты сотқа дейінгі тергеп тексеру шаралары жүріп жатыр. Өзгенің денсаулығын емес, өз қалтасының қамын ойлаған Петропавлды қарасораны үйінің алдында өсіріп келген. Мұны тәртіп сақшылары алдын алу шаралары кезінде анықтаған. Нәтижесінде 100 келден асатын есірткі табылып отыр. Олы дүниенің көзін жоюға қамқор клубының волонтерлері атсалысқан. Біз бүгін есірткілерінің акциясын жоюға қатыстық. Осы акцияларда полиция қызметкерлерімен бірге үнемі қатысып отырамыз. Жастарға, балаларға есірткіге жол жоқ деп айтқымыз келеді. Бұл өңірде орын алған алғашқы жағдай емес. Жыл басынан есірткіні айналымға шығармақшы болған пысықайлардан 400 келдей зиянды сат тәркіленіпті. Оның бір келі 690 грамы синтетикалық дәрі-дәрмек. Арам пиғылды сатушылардың ешқайсысы жазадан қашып құтыла алмайды. Жаза 12 жылға дейін бас бостандығынан айыру. Жүргізілген жұмыс нәтижесінде заңсыз айналымнан 398 килограмм түрлі есірткі заты алынды. Қылмысты жауапкершілікке 78 адам тартылды. Есірткінің адам өміріне аса қауіпті екені көпшілікке мәлім. Осы зиянды затты қолданудың салдарынан жыл басынан бері 5 тұрғын ажал құшқан. Ал жедел жәрдем қызметкерлеріне есірткіден зардап шеккен 70-ке жоқ солтүстік қазақстандықтан қоңырау келіп түскен. Оның жетеуі кәмелет жасына толмағандар. Мажан Қасымбек облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.